Алматыда ірі жол апатын жасаған автобус жүргізушісі 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Қасқағым сәтте адам өліміне әкелген апат былтыр қарашада болған еді. Оқыс оқиғадан 21 адам зардап шегіп, 2 адам ауыр жарақат алған болатын. Бірнеше ай бойы қаралған іске бүгін нүкте қойылды. Абылайхан көшесінің бойымен оңтүстік бағытта жүйткіп келе жатқан нөмірі 98-ші автобус Төлеби көшесімен қиылыста жол қозғалысы ережесін елемей, бағдаршамның қызыл түсіне өтіп, нөмірі 201-ші автобуспен соқтығысады. Қатты соққының салдарынан көліктегі жолаушылар ұшып кеткен еді. Бір адам қоғамдық көліктің астында қалып, алған жарақатынан оқиға орнында қаза тапса, екі азамат түрлі дене жарақатын алған болатын. Бүгін бірнеше ай қаралған іске нүкте қойылды. Ережені егжей-тегжейлі қарадық деген судья жүргізушіні 2,5 жылға соттады. Видео жазбалардан сотталушы Абсатовтың рұқсат етілмеген сары түске өзінің топтан мүмкіншілігіне барына қарамай менменнікке салынып кіріп қызыл бағдаршамның қызыл түсіне қиылысқа қойылған шектеуден өтіп кіріп кетуі негіз болғаны негізге алынды. Және осы адвокаттардың осы уақытқа дейін жол ережесінің кодексінде көрсетілген 13-ші бабында әр жүргізуші өзінің бастаған маневр дейді ғой, сонысын аяқтауға мүмкіншілігі болу керек, соны аяқтау керек дегеніне сол баға берілді. Сотталушы Алмалы ауданының сотынан өзін ақтауды сұрап еді, алайда сот оны абайсызда адам өліміне келген жол апатына кінәлі деп тапты. Оған қоса 5 жылға жүргізуші куәлігінен айырды. Сондай-ақ соттың шешімімен барлық жәбірленушінің пайдасына 2 миллион теңгеден өтейтін болды. Алайда айыпталушының өзі де жақындары да үкіммен келіспейтіндерін айтады. Түсінер едім, екі жақ кінәласа. Бұл жерде таза бұрмалаушылық болып тұр деп есептеймін, басқа ештеңе айта алмаймын. Бұл жерде екі адам қаққан адамды айыптап тұрған жоқ, заң бұзып тұрған адамды айыптап тұрған жоқ. Операцияға міндетті түрде беремін, до конца барам. Мен ол адамды, Абдуллаевты, пенсияда отыратын адам, ұйықтап отырып мәңгіріп барып бір қазақты барып басып өлтіріп кетті, тайраңдап мен ол адамды жүргізіп қоймаймын. Сарыға өткені үшін менің жолдасым жазалану керек болса, бүкіл Қазақстан сарыдан өтеді, бүкіл Қазақстанды жазалау керек. Сол әділеттілік па? Бұған дейін Алматы қалалық полиция департаменті қызметкерлері жол көлік оқиғасының сызбасын жасап, оқиға орындағы бейне бақылау жазбаларына талдау жүргізген. Айта кетейік, бір адамның өліміне әкелген жол апаты былтыр қараша айында болған еді. Гүлмарал Изатқызы, Диас Махамбетов, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.